Қарағанды облысындағы Ақсу Аюлы ауылында 5 жасар баланы тоқ соқты. Орталық демалыс саябағында ойнап жүрген балақай жарық баған қолмен ұстаған. Осы сәтте электр тоғына түсіп, салдарынан бір қолы күйіп қалды. Дәрігерлер бүлдіршінге алғашқы жәрдем көрсетіп, үйіне жіберген. Жағдай бір қалыпты. Біраз уақыт амбулаторлық емді қажет етеді. Бұл жайт бойынша полиция қылмыстық іс қозғады. Аудандық дәрігерлермен балаға алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, амбулаториялық ем қабылдауға ата-анасының қарауына берілді. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 306 бабы 2 тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлерімен оқиғаның мән-жайын анықтау бойынша нақты кешенді шаралар жүргізілуде.